Боб, шашы шалбар. Айналмалы Теңіз супер ысқышы. Ғажайып жылжымайтын мүлік. Дымсыз қалу. Еліктеуден туған ессіздік. Құрттардың үйі. Тоқта, әйтпесе жеңілесің. Красти асханасы. Ысқыш Бобтың асханасы. Планктон сазайын алды. Өмірді сақтандыру. Көпіршік жар. Зейнеткер планктон. Қараңдар, біз грек хорымыз. Сендерге үлкен ақымақтық әңгімесін айтып береміз. Таңғажайып шағын ысқыш. Спорт па? Жатқан жерің жайлы болсын. Табылған заттар бюросы. Сценарий авторы Дэнни Микаэли. Атқарушы продюсер Стивен Хилленберг. Патриктің купоны. Өнер күші. Жабайы достар. Ұйықтап жатқан Патрикті оятпаңдар.